Кыргызстан электромобилдер үшін кедендік баш салығын алып тастады. Соның арқасында электр қозғалтқышы бар көлік атаулы бұл мемлекетке кідірмей өте алады. Электромобилдердің ендігі құны жайлы әріптесім айтсын. Электромобильдер үшін кедендік баш салығы алынып тасталды. Енді елде үнемді көлік түрлері көбейеді деген сөз. Заманауи автомобиль анағұрлым шығынсыз дейді мамандар. Ал үкімет басындағылар осындай мүмкіндікті қалт жібермеуге бекініп отыр. Баж салығын төмендету елге электрлі және гибридті көліктердің көптеп келуіне жол ашады. Бұл өз кезегінде ескірген техниканың азаюына сеп болады. Үкімет өкілдері гибридті қозғалтқышты көліктерге де екпін беріп отыр. Мұндай көліктердің бір текше сантиметрін рәсімдеу үшін 5-6 цент жұмсалады. Меніңше бұл автомобиль парктерін жаңартуға мүмкіндік береді. Азаматтарымыз жаңа көліктер алады. Халықты осындай темір тұлпарлармен қамтамасыз ету үшін 1,5 жыл кетеді деп ойлаймын. Сарапшы айтып отырған 1,5 жылда нөлдік және төмендетілген кедендік рәсімдеу шаралары енгізіледі. Ал 2020 жылдың басынан бастап қырғыз елі Еуразиялық экономикалық одақтағы ең жоғарғы кедендік тарифті енгізбекші. Мерей Мұратханқызы, Бақыт Шермашев, Бішкектен, Хабар 24.